Үйді үшләушілерге салым түлерге тұры келешек. Яңа закон 2019 елда ғамәлге кірі. Башланған үш әлі бітмәген. Бақша барысына да жеткіріп болмай. 27-ші балалар бақшасы капитал ремонттан соң ошыла алмай. Игілік қылып яши. 50 бала аяққа басты енді. Радик Закиров волонтер есімін ғұрыр юрте. НТР каналы өз үшін дәуәм ете, сіз яңалықлар топшыруын қарайсыз. Студияда Рустам Асадуллин, хәйірлі кеш. Ата-аналар 27-ші балалар бақшасы ашылышын күтіп яши. Мәктепкәше мәғариф учреждениесі бір ел элек капитал ремонтқа ябыла. Тик түзікләндіру үшләрі ұзаққа созыла. Қайбіреулер башқа садиккада күшәлер. Сәбәпләрін біздің түшірі түркімі білішті. Пластик тәрәзәләр, яңа линолеум, ашық төсләргә буялган диварлар. Капитал ремонттан соң 27-ші балалар бақшасын танырлық түгел. Беренче қорашқа мәктәпкәше мәғариф учреждениесе сабыларны қабул итергә әзер. Үзе безнең мөмкинлек белән мебельләр ала алдық. Акча барысына да җиткереп булмый. Шуңар күрә безгә булышып кирәк мебельләрне көтәбез. Өметләнеп мебельләр килгәч, балаларыбызны кире җыеп, матур итеп, балалар бакчасын ачырбыз дип көтәбез. Капитал ремонт кысаларында ашханада да кайбер эшләр эшләнәлә. Калганнарын үз көчләренә башкаралар. Ләкин балалар бакчасы барлык җиһазларны да үз хисапларына ала алмый. Бүгенге көндә ремонт эшләре тамам. Без өметләнеп, безнең балалар бакчасының ачылуын көтәбез. Цикләндіру үшләрі бина ішіндегіні алып барылмай, верандада көзге көрініп яңара. Түбәсін, иденін олыштыралар, ойыншықлар үшін кештелер де ясайлар. Бұлар үшін 2 миллион сумақша тұтыла. 27-ші балалар бақшасы ремонтқа бір ел үлік ябыла. Оның ашылышын отаналар зорығып күте. Ләкин мұның түгел датысы белгілі түгіл. Гүлия Нигматуллина, Алсу Арысланова, Евгений Лазаев, НТР яңалықтары. 2019 елда үз мәшгүлі граждандардан салым ала башлаячаклар. Олар арасында иң кең таралған хүнерлер, репетиторлар, бала қараушылар, ремонт ясаушылар, торт пішірушілер. Салым түләу процесі қотлаулы болмаячақ, деп вәғді әйте түрәлер. Үз мәшгүлі граждандарға шәхси ішмәкер болып тіркәлерге керекмей. Фәкәт кісә телефонында мақсус қушымтаға тіркәләсі һәм автомат рәвіште хәр табышыңнан оқша түлесігіне була. Салымның көләміне келгенде халыққа хизмет көрсәтуші граждандарға 3%, компаниялар белән эшләүчеләргә 6%. Мондый шартлар тудырылғанда халық үз бизнесын теләп легалләштереләчәк деп уйлый салым хизмәте белгечләре. Ләкин әлеге яңалықның икенче яғы да бар. Күп кенә шәхси эшмәкәрләргә үз мәшғүлләр категориясенә күшү мөмкинлеге бар. Чөнки салым ставкасы кими. 6%-ка караганда 3% түләү әйбәтерәк. Моннан тыш шәхси эшмәкәрләр иминиет взносы да түли. Утырып ял итү өчен яшелчә җимешләр белән туп-тулы сумкаларны кую өчен эскәмияләр юк. Бызов урамында яшәүчеләр шулай дип зарлана. Айрыша улы яштагылар интеге. Бу сорау белән Түбән Камалар шәһәр башлыгы Айдар Метшинга да мөрәҗәгать итә. Әлеге мәсьәлә хәл ителәчәкме? Альбина Валиева материалында. Татьяна ауыр сумкалар күтәреп кибеттән кайтты. Әлеге юлдан ул көн саен йөри. Әле яштагы Түбән Камылы утырып ял итәр идем дә, эскәмияләр юк дип белдерә. Бу проблема Бызов урамында яшәүче барлык халыкны да борчуга сала. Түбән Камылар әйтүенчә, эскәмияләр Бызов урамы башыннан ахырына кадәр юк. Мәсәлән, базардан өйгә кадәр барып җитү өчен 300 метрдан артык барырга кирәк. Көн саен йөрим магазинга, менә шундый авыр сумкалар күтәреп. Базарга. Базарга, ну кайтканда җал итәргә бер урындык та юк. Шунда урындыклар ясасалар, бик рәхмәтле булыр идек. Ял итеп утыру урыннары йорт ишек галлары һәм тукталышларда гына урнаштырылган. Бу диңгезгә бер тамчы кебек, ди шәһәрдәшләр. Башка урамнарда скамейкалар бар. Например, Мира урам, Лесная урамы, Строитель урамы. Бездә урам, Бызовы урамда скамейкалар юк, шуны сорайбыз.
Түбәнкамылар іскәмейлер урнаштыруын сұрап Айдар Метшин білен турыдан туры үлімті топшыруынан да мүрежіғат етем. Нәтижелер де ұзақ күттірмес. Келесі отнада жауапларының тулы есімлігі білен НТР-нің рәсми сайтында ғанышырға бұла. Альбина Вәлиева, Фәхри Исламов, НТР Йонқары. Түбе қиықларында бұл сүңгілері барлыға келе башлады. Қойбір ұрынларда оларының ұзынлығы 1 метрға қадар жете. Мисал үшін Түзушілер проспектіндағы 13-ші юрт. Ишік олды жүйіштіруішілер әйтуінше, мұнда олар ұзған кешкіне ішілер. Бірсі қорыныш істарта, икіншісі бұзны ота. Ұзып барушылар зиян күрмесін үшін оста техник үзетіп тұра. Лекін бұл сүңгілері ертеге барлыға келмес деп бір кімде айта алмай. Юрт түбелері оуыш болғанға, бір түн ішінде үсіп шығалар дей 4-ші юртлар идарасы қызметкерлері. Балконлардағы бұзларыны есе юртта яшаушылар өзлері шистартырға тиеш. Кішілерге бұл хақта кесету ясалған. Қорқынышсыздық мақсатынан түбен қамыларға да соқ болу құмашау етмес. Физик мүмкінліклері шекілі кішілерге ояққа босарға ердем ете. Радик Закиров ел волонтеры 2018 деп табыла. Ират 20 елға яқын Шинник спорт комплексында дәрісілер олып бара. Инвалидларға ояққа босарға сәлеметліклерін яқшыртырға ердем ете. Утырмем қазір, кіші яғында жүрем, кішіблен аралашам. Әмінден 10 ел әлек бұл Гүлнараның қиялығына бола. Табиплар елғышы аны инвалидлар коляскасына отырта. Шуннан сын қыз Шинник спорт комплексына Радик Закиров ұздырған дәрісілерге келе. Гәуделерім қиық еді, отыруларым қиық еді. Аяқларым гіл күшсіз еді, қолларым да күшсіз еді. Анан сын бұлай спортзал бойынша жүріп, түгі үрмәліп. Бұларда күшілер бұла башады, ояқтарда да күшілер бұла башады. Мен ояқтағы, мен қызғыл қыдың кебілен жөлем. Менім тірегі менде ұрында қыдың кейін. Гүлнара әлігі ұңғышларында волонтер Радик Закиров қарақматлі. Ирод 20 елдан ортық физик мүмкінліклері шекілі күшілерге ердемейді. Хам антылар соны мінге яқын. 50 бала аяққа басты енді, аңсы ең кемі десем де енді. 25 ел мен бүтін ішіне алып барам. Рахметтерінің шеге жоқ, дұрысын айткенде, аналары, аталары, бүтін үсі рахмет етелер. Ол балалар өздері, албет, аларының ертеге келе тұрған күннәрі, аны қыт нешеге айтсаң да енді, нешеге айтсаң да, бірау да ойламай бет, ертеге неше күні біз болыр деп. Әміне, алар бүгінгі күнге арбаға отырып жүрмейлер. Өзәрі ашылар. Радик Закировның волонтерлық үшін республика жетекшілігі де білгілей. Ол 2018 елінің ел волонтері деп табыла. Президент білен ұзған жиылышта аңа өзі кібік кадрлар әзірлерге тақдим етелер. Шинник спорт комплексында игілік қылышының үшін дәуам етушілер енді бар. Алар пенсионерлар үшін дәрістер алып бара. Спортзалны бик яратып береміз. Менің малам инвалид, инвалид малай білен біз екі прямо кетіп алабыз. Бізге бұл мейлер, күнігілер бізге бек сихат береттенлері бізге. Береге келіп шығылленушілер үшін барлық мүмкінліклерді тудырылған. Олылар үшін тренажерлар, ДЦП білен аурушы балылар үшін мінемандый машиналар. Дәрісілер отнасына үш тапқыр ұздырыла, хам бұшылай тілегі болғанларыны күтіп қолалар. Қызық сынушылар болса Шинник спорт комплексіна мүрежағат ете оласыз. Дәрісілер отнасына 3 тапыр ұза, башлана ертенге ұнда. Рошне Сибатова, Марсель Джураев, НТР Йонлықлары. Түбен Камының 6-ші шәхәр балалар кетапханасы экологик тәрбие беруді актив үш олып бара. Әлігі қызмет үшін оның қызметкерлері 339 мін сумлық грантқа ие бола. Бұл шараларға экологик астахана бұлдыру қаралған. Балалар үшін 10 дәріс өткәру планлаштырыла. Онда яшөсмірлер өз қолдары білен түрлі сыннар, рәсімнер ясай алашақ. Бірінші мастер-класс 26 ғынвар күні күндізгі сағат 11-де башлана. Олдан язылу сұрала. Барлық ақшалар енді китаплар алуға, журналлар алуға, хан әлбәтте енді компьютерлар, экранлар. Барыста шул балаларға қызықлы шараларын өткәрі үшін. Шыма көре біз енді бүгінгі күнде өзіміздің шарабызға 26 январда мастер-классға яғызылығызға шақырам. Рәхим етіңіз.
Әгер де сіздің сөйлер яңалықларығыз, ұртақлашыр хәбәрлеріңіз болса, шолтыратығыз, язығыз келігіз. Фотоларына WhatsApp-қа жібере аласыз. Оның номері 8917-93-73-077. Шолтыратулар тәулік әйленесі қабыл етілі. Кешке жетіде есе яңалықларының рус тіліндегі шығарылышын қорарға ұнытмағыз. НТР каналы білен бірге болығыз. Бүгінгі әмінәшулар, мен Рүстем Асадырын сіздің білен келесі ұшырашулара қадар сабылашам. Яларығыз қайырлы өтсін. 12 январда Түбән Камада бұлытлы хауа қор күтілі. Күндіз температура 6, түнлі 11 градус солқын болашақ. Атмосфера басымы түрі күміш бағанасының 738 мм тәшкіл етем. Синоптиклар фаразлауынша, елларға хауа тұрышында өзгерішлер күтілмей.